Міне бүгін мен жақындығым бар осы қиятқа. Ха, осы елі қиятқа. Ара кеп отырып ұяттайық. Ертіп келді көршім ұл болсын. Ертіп келді ұл болсын менің көршім. Бір түрлі көріп отырмын ерсі. Ай, құдалар, екі жастың арқасында бас қосып отырмыз. Нағашыларының тойларың құтты болсын, дендерің сау болсын, өмірлерің ұзақ болсын. Өмірге қадам қойған екі жас бақытты болсын. Бірінші өмірлері ұзақ болсын, бақыттары баянды болсын, дендері сау болсын, күннің шуағындай мейірімді болсын, елге елеулі, халыққа қадірлі азамат болсын. Екі жақ тату болсын, ауыз бірлікті болсын, мол тірлікті болсын. Мәуелі дарақтан балапан алып отыр, сондай балапан да сондай мәуелі дарақ ұясы болсын. Тағы бір азғантай сөзім бар арақ ішпей отқандарға. Сол келсін. Ешкім ішпейді арақты алкаштықта. Я бір өте кеткен бейбастықтан. Ол ащы болса, ол дағы тойдың сәні, ол болмайды, болмайды тойдың мәні. Оның ішінде миың ашылады, көкіректе жатқан сырлар ашылады. Шешен адамзаттың көкірегі алтын сандық, өз өзінен кілтсіз ақ ашылады. Маған туғандар ішпеген адам. Ха, мына болса, иә, бәке, бұл жерде осал адам жоқ. Мен айтып тұрған мынау, мысал үшін, Озат та осы біздің егем атамның, әжеміздің баласы. Озат, сен де қатарыңнан дарасың, ел сыйлаған данасың. Осы бейне тастаңмен халыққа қызмет қылып жүрген баласың. Нәсіп болса, менің ақ жаулықты анамның тілегі деп ютубқа әдемілеп саласың дейміз. Құдалар, тілек қабыл болсын. Алыңыз. Сіз нағашыңыз үйіне оңынан да, солынан да келе бересіз. Иә. Қысылмаңыз. Қысылмайды. Тілегіне қосыламыз, кәне, құда. Мен